Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Еро KZ. Иә, достар, короче, біздер үлкен конкурс болайын деп жатыр. Ол қандай конкурс десеңіздер, 300 алмазға турнир жасайын деп жатырмын. Енді қатты үлкен емес, сол үшін де сіздер дейтін менің арнамды 50 подписчикке жеткізіп тастайық. Және де мен оны стрим үстінде жасамаймын, өйткені мен стрим үстінде жасайтын болсам, качество, мысалы, качество ондай мықты болмайды дейді. Маған, короче, сообщение келіп тұр: 100 подписчиктен ассаңыз, стримді ұзақ уақыт жасауға мүмкіндігіңіз бар дейді. Ал бұл стрим бір 5-6 минутқа дейін болады. Бір комната, білесіздер, 20 минутқа дейін созылатын. Сол себепті мен өзім сол комнатаны видеоға түсіріп отырамын. Өзім ойнамаймын, бірақ сіздер ойнайсыздар. Ол үшін қандай шарттар орындау керегін айтып кетейін. Ең алғашқы шарт: сіздер осы арнаны 50 подписчикке жеткізіп тастау керек. Және де осы видеоға 10 лайк, 10 лайк немесе 5 лайк жиналса, мен суббота күні Астана уақытымен 22:00, Қызылорда уақытымен 21:00-де сол конкурсты бастайтын боламын. Және де комментарийға өздеріңіз айдиларыңызды жазып кетіңіздер, ол өте маңызды. Әйтпесе сіздерді қалай қабылдай, қалай конкурсқа қатыса алмай қаласыздар. Мен өзім сіздерге запрос тастайтын боламын, сол қабылдаңыздар. КТ Treasure дейтін аккаунтпен тастайтын боламын. Мен сіздерге тастағаннан соң сіздер қабылдап, сол уақытта онлайн отыруларыңыз керек. Және де сіздер өз достарыңызды немесе мені танымайтын, менің друзьямда жоқ адамдарды шақырсаңыздар, сіздер бірден матчтан, короче, матч дегенде неден шығып кетесіздер, сайыстан шығып кетесіздер. Ал енді, достар, бүгінгі видео аяқталды. Сіздер подписаться жасасаңыздар, ол маған үлкен қуаныш болар еді. Достар, осымен видео аяқталды. Амандықта, саулықта жүздесіп.